Қоғамдық тамақтану орындары таңғы 9-дан кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. Ғимаратта тиісті арақашықтық сақталып, келушілер саны бір мезетте 30 адамнан аспауы тиіс. Фитнес-зал, сауықтыру, шынықтыру орталықтарына алдын ала жазылып баруға болады. Сауналар мен спа орталықтар демалыс күндері қызметін тоқтатады. Бұл нысандарда келушілер саны ғимарат сыйымдылығының 50%-нен аз болуы талап етіледі. Қызметкерлер саны 15-тен асатын мемлекеттік мекемелердің 80% жұмысшылары онлайн форматта еңбек етуі тиіс. Базарлар мен сауда орталықтары да сенбі жексенбі күндері қызметін тоқтатады. Жаңа қаулы 14-ші қаңтарда түнгі 12-де күшіне енеді.